Сіздер ма? Сонтан ол адам баласы өзінің нәфіл деген, нәфіл сүннет деген нәрсе мүмкіндігінше жасырын болу керек. Ешкім білмеу керек. Құдай ғана білу керек. Сонтан шайтан лағынет сол амалды жасатпауға тырысады. Жасап қойсақ, соның сауабын жоюға тырысады. Сонтан біз соған не повод бермеуіміз керек ол лағынетке. Оның ойы бұзу болды. Намаз оқытпау? Енді оқытпа пайтындығына көзің жетті ме? Көз жетті ме оның? Тастап кетпейді. Сен азғырат таң намазына кеп атсың, қоймай кеп атсың. Сен ұйықтатқысы келеді, дәрет алғыз, салқыны алыс дейді, қазанда баруың керек, ертерек шығып үйден оқып шыға сал дейді. Бірақ сен қоймайды, мешітке келесің. Ол қарап жатпайды, так енді бұның сауабын кетірейін дейді. Бұны әйтеуір мешіттен тосамадым мен. Ол адам жаңа уже рия кіре бастайды. Оны айта бастайды. Жетте таң намазында көрінбейсіңдер ғой деп қояды. Бітті. Біттің сен. Сен өзіңнің таң намазына келіп жүргенде шайтан айтқызды да ақыры саған. Бететті ол мақсатына жетті шайтан. Сенің бір айғы, екі айғы жиған тергеніңді шашты да жіберді. Жұмыссың оның басқа жұмыс жоқ онда. Зарплата сұрамайды ол. Бесплатно істейді жұмысты. Соған біз беріліп қоямыз да Құдай сақтасын. Сондықтан сауаттанатын болса, ал Омар радиаллаху анху қандай еді. Ол мына көшемен жүрген шайтан екінші көшемен жүретін болған. Ол да біз сияқты адам пайғамбар емес. Бірақ иманның күштілігінен, ғибадаттың күштілігінен, ықыластың күштілігінен қашып жүретін болған. А біз бір күн ораза ұстағанымызды айтып қоямыз ғой. Бір дүйсен ораза ұстасақ соны айтып қоямыз жаңағы. Ызбандайды маған бір. Ұстаз бүгін ораза ұстап едім, біз оны ауыз ашсам бүйтсем боламын. Айтып қойдың ғой сен. Сен ораза ұстадым деп айтпай қой бір. Егер бір адам ораза ұстап бүйтіп қойса не істейді деп айта салды. Көрдіңіздер ме? Ана шыдатпайды ғой ар жақтан түртеді сені. Ызбандайды. Қайда жүрсің дейді. Ораза ұстаған жоқсың ба, болмаса бір жерде отырып ашық деп. Бітті. Сен ол жерде шайтан не істесе ана айтқызғысы келді. Сен айтпа оны. Өзің ғана біл, сен мен Құдай ғана білет болды оны. Соған адам дағдылануымыз керек бізде мұсылман. Ал біз бейшара не істейміз? Бір әйтеуір жүріп бірдеңе істесек соны шаш жереміз. Түбі шелек, түбі жоқ шелек сияқты болып қалмау керек. Сіз ойлап жүрсіз, намаз оқып жүрмін, ораза ұстадым, зекет бердім. Мүмкін ол жаңағы түбі шелек сияқты кетіп жатқан шығар. Шайтан бәрін көріп тұрады. Сондықтан имам Абу Ханифа алда келе дейді, ол шайтан дейді, сенің жақсылығыңмен имаңды былай суырып алып кетпейді дейді, ұрып ұрып, жоқ дейді. Ол ондай істемейді. Мүмкін сенің қалтаңдағы адам баласы кеп ұрып ұрып алып кетуі мүмкін. Иә, мысалы көшеде болады ғой. Ұрып немесе машина, шайтан өйтпейді, сен ұрмайды, ештеңе істемейді. Ол техника сындырады. Біз соған алданып қалмауымыз керек. Сондықтан нәпсімен күресті былайғы күрестен жоғары қойған сол пайғамбардың. Сен егер Құдай сақтасын жаңағы Қытаймен соғыссаң жаңағы білесің осы жақтан келеді, білесің ғой жобасын. 1700 километр созылып жатыр олармен, 3000 қанша шекарамыз. Сол жақты күтеміз біз. Білеміз ол мына жақтан айналып келмейді арт жағымыздан. Ал лағынеттің сен қай жақтан келетінін білмейсің оны. Ал енді жауын көріп тұрған адамға соғысу жеңіл ме? Жауын көрмей қай жақтан кеп қалады деп тұрған адам үшін соғыс жеңіл ме дейді. Әлбетте жауынды көріп қай жақтан келетіндігін біліп тұрған соғыс жеңіл болады. А шайтан сен көрмейсің. Таң намазына келе ме? Таң намазына дейін келе ме? Білмейсің сен. Сондықтан ол джихад, ең үлкен джихад деген нәпсімен күресу. Сен олай жаңағыдай әр секунд сайын сенің азғырғысы келеді. Әр секунд сайын сен жасаған ісіңді жойғысы келеді. Оның сауабын жойғысы келеді. Соған түсіп қабатамыз да біздер, Құдай сақтасын. Алла субхана тағала біздің амалдарымызды қабыл етсін. Сондықтан оны Алла қаласа кешіреді, қаласа жалқайды. Уарияу иза вақаға фи амалин минал амал фа иннаху юбтилу ажраху ва казалика гуджбу. Бұл екі мәселе. Жүректің ең үлкен дерті ол рия. Біреу көру үшін істеу. Риякерлік. Сондықтан имам Абу Ханифа айтады, рия амалды жоймайды, амалдың сауабын жояды. Бір адам келді жаңа үйде тез-тез оқиды да намазды. Дейді да жаңа тұрып кете береді. Мешітке келіп қалса жаңа ана мастықты қойды да жаңа. Ақырын тәкбір ала. Тұра жаңа қарап қызығып отырасың. Ол адам жаңағы оның мойнына намаз түседі сол намаз. Бірақ ол намазына сауап болмайды, рия болғандықтан. Қиямет күнде мысалы бір адам келді де құптан намазын оқыды. Адамдар көрсін деді. Ол сол оқыған намазына қияметте сұралмайды, өйткені ол орындады. Бірақ оның сауабын алмайды. Рия амалдың өзін жоймайды, амалдың сауабын жояды. Сол сияқты әл-ғуджб дейді. Әл-ғуджбтен Құдай сақтасын, бұл да рияның бір түрі.
Өзін соған лайық көру. Өзін соған лайық көру. Мен негізі бұған лайықпын жаға. Негізі намаз үшін жаратылған адам сияқтымын деп қойып бір. Кетті ол бишара. Ораза ұстасып мен сияқты ұстасын дейді. Бітті. Ол өзі соған лайық көру және сол жасаған ісіне таң қалып деп қойып. Ризабек, сен мықтысың, сен жүрген жерің дейді. Ол уже адам оған өзін лайық. Сен Құдай сені соған әкеп тұрған. Құдай саған мүмкіндік берді. Сосын рия, сосын өз іске лайық көру, немесе соны таңдану өзінің жасаған ісіне. Мә, бүгін сенің не істедің, не істемедің сен бүгін дейді. Бітті ол, өз ойында ол жаңа нетіп отырады. Мен болмағанда лайық көретті өзін соған. Олай лайық көргімейді. Сондықтан Құдай нәсіп етті. Сондықтан адам баласы жаңағы неге өзіміздің қас жауымыз біздің. Шайтан, әбіліс. Екінші, ішкім емес. Не? Ол біздің нәпсіміз. Нәпсіміз күресу керек. Сондықтан мынау нәпсі дейді. Ол бір мынау құрық жүген, түспеген асау ат сияқты деп келтеді бір ғалым. Мен сізге айтып берейін. Мынау жаңағы нәпсі адамның нәпсі. Бірінші дұшпанымыз шайтан, екінші біздің нәпсіміз. Басқа біздің дұшпанымыз жоқ. Ораза ұстай алмайсың, намаз оқи алмайсың, осы екі нәрсе сенің дұшпаның. Ал енді ол нәпсі дейді, оны сен тәрбиелеуің керексің. Ал ол нәпсі дейді, мынау құрық жүген тимеген асау ат сияқты дейді. Сен оған қарап отыра беріп, бит керемет сұлу екен деп құрықсап оны үйретпейінше ол нәпсі үйренбейді дейді. Енді сен дейді жаңағы асау атта кеп бір жаңағы загонға қамап қойсаң сен ойлама дейді, ол ат уже үйренді деп дейді, үйренбейді оны. Не істеуің керек? Оның мойнына құрықсауың керексің. Арқан сауың. Енді дейді оның мойнына арқан салсаң дейді, сен ойлама дейді, ат үйренді деп жоқ дейді. Оны тартып қадаға байлайсың бірінші дейді. Енді оны арқан салып қадаға алып байлап қойған кезде сен ойланба дейді, бітті мен бұл атты үйреттім деп. Енді оған ер салу керексің дейді. Оны тұқыртып тұрып үстіне ер сағаннан кейін дейді, сен ойлама дейді, бітті мен бұны үйреттім дейді. Енді бір үлкен нәрсе дейді, сен оған міну керексің дейді. Егер оған мінген кезде дейді, сен ойлама дейді, үйреттім жоқ, ол туылайды дейді. Егер туылап жатқанда мынау туылады деп түсіп кететін болсаң, ол ешқашан үйренбейді дейді. Сондықтан ол тулауын қойып үйренгенге дейін дейді, даканса мінесің дейді. Сөйтіп дейді, сен оны үйретіп, мүмкітіп болғаннан кейін, сен ойлама дейді, ол уже менің иелігімде деп, ол ертең тағы мүмкін. Мүмкін 3 күн, мүмкін 4, 5, 6, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл мүмкін дейді. Бірақ дейді, соны сен тоқтатпасаң дейді, бір күні ол жаңа жуас, өзі айдаладан ұстатады, шақырсаң келетін болады дейді. Бұл сол нәпсі дейді. Нәпсі сондай асауат сияқты. Нәпсі ол ғой деп қоясың, жаңағы ол нәпсін сындыру керек еді дейсің да, бол жүре бересің. Сынбайды ол. Ол сен жаңағы асауатқа қарап шіркін мынау атты үйрету керек еді дегенің сияқты дейді. Бірақ сен үйтіп айтуыңмен ат үйренбейді. Досыңды алып келіңіз, бірдеңе мынаны үйретейік, жабылайық, кел, салайық. Сонда дейді, егер сен солай тоқтамай күш жігер жұмсасаң дейді, ең соңында дейді, сенің атын бүйтіп шақырсаң келетін болады дейді саған. Қойған жеріңнен табатын боласың дейді. Ол нәпсі солай дейді. Сен жаңағы нәпсіні тәрбиелі әбден жөнге әкеген кезде дейді, бітті. Сенің нәпсің сенің құлың болады. Жаңағы атты шақырған кезде оған бір нәрсе бергенің сияқты дейді. Нәпсіні тәрбиеледің, тамақтан тыйдың, қатыннан тыйдың, қыдырудан тыйдың, ақшадан тыйдың, анадан тиіп-тиіп-тиіп, ғибадатқа салып-салып әкеп. Енді нәпсі ол әлсіз ғой, сынбау керек. Жаңағы сен атты үйреттің, енді ол келген шақырасың, келеді. Келген кезде құр жібермейсің ғой, кішкене бір нәрсе беріп қоясың. Не келесі жолы келу үшін? Бір рет кеуін берсең, екі рет, үшінші рет олайлай деймін, барам ештеңе бермейді, кемей қоюым мүмкін. Сол сияқтына дейді. Сондықтан да жаңа нәпсін әбден тәрбиелеп дейді, жаңағы былай шақырған кезде, келген кезде атқа бір нәрсе беремін ғой. Сол сияқты анда санда оған шашлик беріп қойды. Бірақ ол күнде емес, қайттан бұзып алмау керек та.